Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан маңызды және шұғыл жаңалықтарды арнамыздан бақылап отырыңыз. Видео кеңінен тарап, қажетті жерлерге жету үшін видео астындағы бір лайк және жазу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз кеуетуларының қабырғаларына тисін. Бізге қосылыңыздар, біз сізге ең жақсы іске жалғастырамыз. Ал ендеше бастадық. Студенттердің шәкірт ақысы 50%-ға өседі. Оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев мемлекет басшысына ауыл мектептерін дамыту тұжырымдамасын таныстырды деп хабарлады Turkistan.kz. Биыл техникалық және кәсіптік білім алу студенттердің 80%-ы тегін оқиды. Қыркүйек айынан бастап олардың шәкірт ақысы 50%-ға, ал келесі жылы 100%-ға артады. Кәсіпорындар колледж түлектерін міндетті түрде жұмысқа орналастыру шартымен мамандарды мақсатты даярлау ісіне алғаш рет атсалысып отыр, деді министр. Егер де біздің видеоролик ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.